Сәлеметсіздер ме, студенттер? Бүгінгі сабақта ұлттық таным және мерекелер бөлімі бойынша ұлттық мерекелер айт қабыл болсын тақырыбын өтетін боламыз. Сабақтың мақсаты – шығармада көтерілген жалпы адамзаттық мәселені айқындау, автордың көз қарасын, яғни негізгі ойын негіздейтін аргументтерді талдай отырып, астарлы ойды анықтау, бағалау критерийлері. Шығармада көтерілген жалпы адамзаттық мәселені айқындайды, автордың көз қарасын, негіздейтін аргументтерді талдай отырып, астарлы ойды анықтайды. Студенттер, мына кестеде берілген пайыздар бойынша сіздердің білімдеріңіз бағаланады. Бүгінгі сабақта қолданылатын жаңа сөздер. Айт, қажылық, құдірет, құлшылық, мешіт, құрбандық, сабырлық, табын, шіркеу, ұстан, тылсым, төзім, мүшкіл, және күнә сөздері. Олай болса, мына суретте қандай ұлт өкілдері бейнеленген? Бірінші суретте қазақ ұлт өкілдері, екінші суретте орыс ұлт өкілдері бейнеленген. Яғни бүгінгі сабақта осы ұлт өкілдерінің діни мерекелері туралы сөз ететін боламыз. Діни мерекелер туралы оқылым мәтінін ұсынамын, мұқият тыңдаңыздар. Діни мерекелер әрбір дін ұстанушының ерекше қастерлейтін мейрам күндері. Діни мерекелердің аталып өтілуі жеке діннің тарихына байланысты. Рамазан айт мерекесі – мұсылман жұртының діни мерекесі. Айт сөзі араб тілінде айту, оралу, мейрам, қуанышты күн деген мағыналарды білдіреді. Айт мерекесінің алдында мұсылмандар 30 күн ораза ұстайды. Барлық мұсылман үшін қасиетті Рамазан айы қайырымдылық, құлшылық, сабырлық, береке мен бірлік айы. 30 күн оразадан кейін мұсылмандар 3 күн ораза айт мерекесін тойлайды. Олар Рамазан айымен қимай қоштасады. Келесі Рамазанға аман есен жетулерін тілеп, құдіретті Аллаға құлшылық етеді. Мешіттерде Құран оқиды, қажылық жасап, құрбандық шалады. Айт мерекесі жыл сайын мұсылмандарға қуаныш, жақсылық алып келеді. Рождество – христиандардың қасиетті мерекесі. Бұл Иса пайғамбардың өліп қайта тірілуінің құрметіне тойланады. Бұл күні жақсылық, жамандықты, әділдік, зұлымдықты жеңген күн болып есептеледі. Христиандар бұл күні шіркеуге барып дұға жасайды. Құдайға табынады. Христиан діні бойынша Иса Мәсіх пайғамбардың Христос деген лауазымы бар. Ол құтқарушы, Құдайдың ұлы саналады. Иса пайғамбар дүниеге келген соң адамзат жақсы өмірге қол жеткізген деген наным сенім бар. Рождество мерекесінде халық өткен жылға рахмет айтып, келер жылдан жақсылық тілейді. Студенттер, қазақ ұлт өкілдері қандай мерекелерді тойлайды? Айт, Рамазан айт, Құрбан айт мерекелерін тойлайды. Ал орыс халқы ше? Орыс халқы христиандардың қасиетті мерекесі Рождествоны тойлайды екен. Мәтінді мұқият тыңдап, түсінген болсақ, тапсырмалар орындап көрейік. Бірінші тапсырма – мәтінді оқып, әр ой бөлігіне тақырып қой. Негізгі идеясын анықта. Әр ой бөліктегі тірек сөздерді теріп жаз. Мәтін екі азат жолдан тұрды. Яғни әр азатты жолға тақырып қоясыздар, негізгі идеясын анықтайсыздар, және тірек сөздерді жазып шығасыздар. Келесі тапсырма. Аудио мәтінді тыңдап, сұрақтарға жауап бер. Аудио мәтінді мұқият тыңдаңыздар.
6-шы тақырып. 1-ші, 2-ші сабақтар. 2-ші тапсырма. Қазақстанда қоныстанған халықтың көбі ислам дінін ұстанады. Қазақстан Республикасының заңдарына қайшы келмейтін діни мерекелерді атап өтуге заңда рұқсат берілген. Қазақстанда кең таралған ислам діні мен христиан дінінің православия тармағының басты мерекелері тойланады. Иә, осы аудиомәтін бойынша төмендегі сұрақтарға жауап беріңіздер. Өзіндіде қандай мәселе туралы айтылған? Дін адамзат мәселесіне жата ма? Неліктен? Қазақстанда халықтың көбі қандай дінді ұстанады? Қазақстан Республикасының заңдарында неге рұқсат берілген? Елімізде қандай діни мерекелер тойланады? Келесі тапсырмаға көшейік. Мәтінді оқып, көп нүктенің орнына қажетті сөздерді жаз. Қажетті сөздер төменде берілген. Келесі айт мерекесі тақырыбы бойынша оқылым мәтіні. Айт мерекесі – мұсылмандардың ұлы мерекесі. Бұл күні мұсылмандар өз бауырлары мен қуаныштарын бөліседі. Олар жетім мүгедек жандарға сыйлық таратады. Науқас адамдардың халін біледі. Оларға Алладан шипа, төзім тілейді. Адамдар туыс көршілерінің үйіне кіріп, бір-бірін құттықтайды. Айт арабшадан аударғанда мейрам деген мағынаны білдіретін сөз. Демек, ол қуаныш пен шаттыққа толы күн. Айт мерекесі айт намазынан кейін басталады. Әр мұсылман сабыр, төзімділік, сенім, достық секілді сезімдерді бойына дарытып, ерекше тылсым күшке енеді. Намаздан соң мешіт ауласында жайылған айт дастарханына шақырылады. Бұл мейрам мұсылман үшін басқа мейрамдардан артық. Айт мерекесінің мұра болып қалуы үшін ата-аналар балаларына сый-сияпат жасайды. Оларға әдемі киімдерін кигізіп, туыстардың үйіне алып бару арқылы мерекенің қаншалықты киелі екенін сезіндіреді. Айтта өзара кездесіп қалған мұсылмандар бір-біріне айт қабыл болсын, айт құтты болсын, айтсын. Жақсылығы бірге болсын, ақ мол болсын, айттық амандыға келсін деп құттықтайды. Айт күндері көп құлшылық жасалады. Күнәләрі үшін, Алладан кешірім сұрау үшін, күні бойы дұға тілеу, жақсылықтан үміт етіп жүру қажет. Мәтін бойынша тапсырма. Жинақтау мәтіннен берілген ақпараттың дұрыс бұрыстығын анықта. Мәтінді түсінген болсақ, төмендегі сөйлемдердің дұрыс бұрысын анықтап шығыңыздар. Айт мұсылмандардың Алладан кешірім сұрайтын мерекесі. Бұл мерекеде адамдар күнге табыну арқылы өзіне күш жинайды. Айт күні адамдар өз-өзімен болып тілек тілейді. Адамдар күнәдан тазару үшін бойына достық, төзім, сабыр секілді сезімдерді дарытады. Айт мерекесінде от шашу атылып, адамдар сайран құрады. Қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс? Белгілеп шығыңыздар. Мына сөйлемдерді естеріңізде сақтап жүріңіздер. Құрбан айт мерекесі – мұсылман жұртының діни мерекесі. Рамазан айы – қайырымдылық, құлшылық, сабырлық, береке мен бірлік айы. Рождество христиандардың қасиетті мерекесі. Христиандар бұл күні шіркеуге барып, дұға жасайды. Айт мерекесінде мұсылмандар жетім, мүгедек жандарға сыйлық таратады. Науқас адамдардың халін біледі. Алладан шипа, төзім тілейді. Мына төмендегі сөйлемдерді есте сақтап жүріңдер. Құрбан айт мерекесі мұсылман жұртының діни мерекесі. Рамазан айы қайырымдылық, құлшылық, сабырлық, береке мен бірлік айы.
Рождество – христиандардың қасиетті мерекесі. Христиандар бұл күні шіркеуге барып дұға жасайды. Айт мерекесінде мұсылмандар жетім, мүгедек жандарға сыйлық таратады. Науқас адамдардың халін біледі. Алладан шипа, төзім тілейді. Айтта адамдар бір-бірін айт қабыл болсын, айт құтты болсын, айтсын, айттың амандыға келсін деп құттықтайды. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Мына төмендегі сұрақтарға жазбаша жауап беріңіздер. Бүгінгі сабақта не үйрендіңдер? Сабақ бойынша қандай сұрақтарың бар? Келесі сабақта қандай мәселелерге баса назар аудару керек? Назар аударғандарыңызға рахмет.